Наурыз айының басында «Стоп» әніне түсірілген бейнебаянның тұсаукесерінде «The Jigits» тобы жаңа үнтаспа дайындап жатқанын айтқан еді. Арада екі ай өткен соң жұмыстың қалай жүріп жатқанын жігіттерден сұрастырдық. Біз үнтаспаның жазылып жатқанын талай айтқан едік, ол әлі дайындалуда. Қазір топ мүшелері осы үнтаспаға енетін жаңа ән жазып жатыр екен. Ән өте қызықты. Электрондық форматта жазылған туынды халықтың көңілінен шығады деп сенеміз. Әзірге ол жайында ашып айтқымыз келіп тұрған жоқ, бірақ ән махаббат жайында болмайды. Жасырғысы келген туындының қандай боларын біздің арнаның тілшілері бәрібір іштерінен суырып алып, ол екі тілде жарық көреді. Керек десеңіз, жуырда оған бейнебаянда түсірілмек. Ринат Гайзин, Байғали үшеуміздің жазған орыс тіліндегі әнімізге бейнебаян түсірмекпіз. Жуырда оған кірісеміз. Айтпақшы, Алматы қаласында концерт беру жігіттердің жоспарында бар көрінеді. Жақындағына, яғни 23 сәуір күні А-студия тобы мен Крокус Сити Холл залында концерт бердік. Оның жалғасы ретінде Алматыда да кеш өткізсек деген ойымыз бар. Ендеше күтеміз. Естеріңізге сала кетейік, 18 мамыр күні Астана қаласындағы Қазақстан орталық концерт залында өтетін Гәкку әуендерін марапаттау салтанатында аталмыш топ өнер көрсетеді. Қапы қалмаңыздар. Ал сөз соңында жігіттердің айтқысы келмеген әнінен үзінді ұсынамыз. Балалық әлемі оралса, оралса, оралса. Сол кездер ғажап қой, тамаша, тамаша, тамаша. Қайтадан оралса, мектеп шын балалықтың әлемі, әлемі, әдемі.